Алматы тұрғындарының түн ұйқысын ұрлаған жер сілкінісі. Табиғи апаттан қанша адам жараланып, қанша тұрғын зардап шекті? 44 адамды жарақат алды деп сонда ақпарат бізге сонда ұсыныс түсті. Қақаған қаңтарда 3 бала мен далада қалған әйелдің айтары бар. Матрас әкеттерді, сол матрастарға үйден әкелген көрпелерді жайып аларып жатқыздым. Бүгін, яғни 23 қаңтарда Алматы халқы тыныш ұйықтай ала ма? Ол қашанға дейін созылады, бір ай бола ма, екі ай бола ма? Ол белгісіз. Толық нұсқасын дәл қазір Stan.kz YouTube арнасынан көріңіз. Армысыз көремен, біз бүгін кеше түнде, яғни қаңтардың 22-сінен 23-іне қараған түні Алматы халқын әбігерге салған жер сілкінісі туралы айтамыз. Айдың күннің аманында шырт ұйқыда жатқан жұрттың ойда жоқта шырқы бұзылып үйлерін тастап далаға қарай қашқанын анық аңғаруға болады. Ресми мәліметке сүйенсек, адам шошырлық жер сілкінісі түнгі сағат 12:09 тіркелген және жерасты дүмпуі 4-5 балдық деңгейде екені айтылды. Алғашқыда халық арасында туған дүрбелеңді түн ортасында Алматы қалалық төтенше жағдай департаментінің басшысы басса, кейін тұрғындарды сейсмологтар сабырға шақырды. Алматы әкімі Ерболат Досаев та жедел штабтың шұғыл кеңесін өткізді. Жалпы бұл зілзаланың ошағы қайдан шықты? Бүгін дәл осы оқиғаға қатысты өткен брифингте мамандар ашығын айтты. Кешетінде болған жер сілкінісі ол көрші мемлекеттерде Қытай Халық Республикасы мен Қырғызстан Республикасының шекарасында болған жер сілкінісі эпицентрде болған күші 7 балл деп болжанып отыр. Ал бізге сезілген балы Алматы қаласының әр жерлерінде 4-5 балл және Қазақстан Республикасының басқа да елді мекендерінде Талдықорған, басқа да аймақтарында 4 балл, 3 бар, Шымкент шақтарда 2 баллмен сезілген. Әлеуметтік желіде үйлерін тастап үдере қашқан халықтың сан түрлі видеосы тарады сол сәтте. Тіпті қақаған қаңтарда тыржалаңаш жүргендер де, даланы жалаңбұт кезгендер де көзге түсті. Мынау енді потолок қоя, датауы жан таттығымнан. Көп қабатты үйдегі тұрғындардың көбісі жер үйде тұратын туыстарын іздеп таныстарына хабарласып әлек. Ал ондай мүмкіндігі болмағандар жақын маңдағы мектептерді паналауға мәжбүр. Солардың бірі 3 баласымен түн ортасында далада қалған Айжан есімді келіншек. Мектеп ұжымы кішкентай балалары бар ата-аналарға матрас әкеп берді. Сол матрастарға үйден әкелген көрпелерді жайып балаларды жатқыздық. Арасында жатырқап жылап жатқан балалар болды, адам өте көп болды, орындықтар әкеліп жатты, скамейкалар әкеліп жатты, әйтеуір отыратын адамдарға бір түнеп шығуға мүмкіндік, әйтеуір адамдарға түнеп шығуға бір жағдай жасап жатты. Айжан сияқты тосыннан тығырыққа тірелген халықтың қарасы көп, олардың көкейінде бір ғана сауал бар. Ешқандай біз ісіміз хабарландыру алған жоқ, біз ешқандай сирена ойнатылған жоқ, біз аяқ астынан болған нәрсе. Одан кейін бағанағы видеоны көрген күннің өзінде де мысалы сенімділік болған жоқ та, өйткені ол кісілер егер де расымен де бұл ситуацияны білетін болса бізге алдын ала хабарлар еді ғой деген ой болды. Яғни неліктен бізге бір қандай да бір болсын ескертулер болмады, СМС күйінде болсын, былай болсын. Жалпы біз Алматы қаласы сейсмологиялық жағынан қауіпті аймақта орналасқанбыз. Біздің кез келген қаланың тұрғыны бұндай ситуацияда не істеу керек екенін білетіндей осы бір мәселе дұрыс жаттықтырылуы керек деп ойлаймын. Сонымен тұрғындардың телефонына алдын ала неге ескерту СМС хабарлама келмеді? Неге дыбыстық дабыл қосылмады, сирена соғылмады? Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Нұрлан Атығаев елді әуре сарсанға салғысы келмеген сыңай танытты. Жер сілкінісі болған кезде танды 5 балл дейміз де, 5 баллға дейін. Но біздің жер сілкінісін анықтайтын станциялары бар станциялары 5-5-5-тен асып балды көрсетсе сол ғана кезде біздің электросиреналар қосылады. Өйткені неге десеңіздер, 6-дан бастап, 6-да балдан бастап уже
жардап шеккендер да болуга, жана мына имараттардын бузулуу да болууга мүмкүн. Сондуктан бул кошулга жок сеген. Бейресми акпаратка сүйүнсөк, жер силкинүүсү кезинде 2-3 кабаттан секирген тургундар да бар көрүнөт. Сонун мен кечетинде канча адам жаракат алып, канча тургун зардап чекти. Жалпы азыркы убакта 44 адамды жаракат алды деп сонда акпарат бизге сондой өсүнүс түштү. Бирок сонун ичинде 35 адамдай үйлөрүнө жиберилди. Калган адамдар, калган жардап жеткен адамдар азыркы таңда сол ооруканаларда эм өтүп атат. Жер силкинүүсү кезинде тез арада сыртка чыккандан көрө үйдөгү дүрбөлөңдү телефонунун бейне камерасына түшүргөн тургундардын видеосу әлеуметтік желіде қызу талқыға түсуде. Мәселен, мына аспалы шам, яғни люстраның қозғалғанын қараңыз. Жалпы дәл осындай жер сілкінісі кезінде не істеу керек? Қандай ережелерді есте сақтаған жөн? Сейсмолог айтады. 5-6 балдық жер сілкінісі кезінде үйдің шамдары, люстралар қозғалады, кереуеттер қозғалады. Егер жаңағы үйдің сапасы нашар болатын болса, жарықтар пайда болады кейбір жерлерде. Ондай кездерде, мысалы, біріншіден басыңызды қорғауыңыз керексіз, немесе жаңағыдай үйдің есіктің қабырғаларында, немесе жаңағы мықты үстелдердің астына, сондай жерлерге, егер жоғарғы этажда тұратын болсаңыз, лифт деген нәрсені мүлдем қолдануға болмайды бұндай жер сілкінісі болған кезде. Жер сілкінісінің тоқтағанын күтіп, жер сілкінісі тоқтағаннан кейін шамаларыңыз келсе, электричество, газ барлығын өшіріп, сыртқа шығып кеткен абзал. Ал төтенше жағдай туындаса, чемоданның тас түйін дайын тұрған абзал. Ал оның ішінде қандай заттар болуы қажет? Дабыл чемоданы әзір ме? Дабыл чемоданы дәрдәрмек қобдишасы, 3 күнге жететін азық түлік, қол шама, оттық, термокием, радио, ауызсудың бірнеше күндік қорынан тұрады. Ол төтенше жағдай кезінде сіздің өміріңізді сақтаудың басты құралына айналады. Кешегі түн алматылықтарды әбден әбігерге салды. Көп қабатты үйлердегі пәтерлердің қабырғасы жарылды. Түннің қақ ортасында Алматыда қалың кептеліс болды. Жер сілкінісі кезінде елдің ашуын тудырған тағы бір жайт бар. Ол таксистердің бағаны шектен тыс шарықтатуы. Мысалы, Алматы мен Ұзынағаштың арасына 50 мың теңге сұраған. Сонымен, кешегі жер сілкінісі тағы да қайталануы мүмкін бе? Бүгін, яғни 23 қаңтарда Алматы халқы тыныш ұйықтай ала ма? Мамандардың жауабы мынадай. По поводу, аж стоит ли ожидать более сильных, здесь я могу 100% заявить, что сильных разрушительных землетрясений у нас не будет, авторшоков сильных не будет. Бас дүмпуден кейін үш сезілмелі жер сілкінісі болды. Жаңа үстінде біз брифинг өткізіп жатқанда көбіңіз сезбедіңіздер ғой деймін. Ол жерде де сезілмелі жер сілкінісі болды. Яғни авторшоктар әлі болып жатыр. Ол қашанға дейін созылады, бір ай бола ма, екі ай бола ма, ол белгісіз. Бірақ авторшоктар одан жаңағындай ірі жер сілкінісі болады деп қорқып, қорқыныш тудырудың, үрей жасаудың қажеті жоқ. Себебі бұл авторшоктар бас дүмпуден күші әлсіз болып келеді. Я, құрметті көрермен, сейсмологтар дәл осылай сендірді. Десек те, ертең, яғни 24 қаңтарда Алматыға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев арнайы келеді деп отыр. Президент бұл мәселені майшаммен қарап, басты назарға алады деген үміттеміз. Бүгінгі шұғыл шығарылым осымен тәмам. Күніміз көңілді, түніміз тыныш болсын ағайын. Аман сау болыңыздар.